Бүгін бізде балық. Төреш, қандай балық? Қазір көрсетеміз. Шай бесікті. Төкші, Африкан сомы, Африкадан алып келінген. Тірі болады екен, 3-5-6 сағат болды, әлі тірі. Сыбылда. Ойбай. Міне Африкан сомы. Ойбай деме. Ойбай тірі ғой. Жылан балық қойша. Африкан сомы. Сом, сом. Тірі болады екен. Мансұр, берші, бірдеме берші. Суға сап көрсету керек еді. Мына вилканы әперші. Ойбай дейді. Ой, ой. Ай. Африкадан алып келінген, Меркеде өседі. Меркеде қолдап өсіреді. Өлмейді екен. Қанша сағат болды? 6-7 сағат болды соқтан келген. Әлі тірі жүр. Меркеде қолдап өсіріп жатыр. Килосы 3000-нан екен. 3000-нан алдық. Мұрты, қанша мұрты бар екен? Болды, өлтіріп кететін шығар. 6 мұрты бар екен. Ай, ұстаған қол. Ой, бөкесі. Ой, бөкесі. Көрген жоқсың ба? Өсіріп жатыр мынау. Тас шығады. Давид, қандай көреш десем де. Беркесе көрсін. Ұры өлтіру керек. Бұл бұндай. Сом балық. Şu 8 мұрты бар екен. 8 мұрты бар. Ұзын болады. Міне баймасының көзі. Міне мұрты. Мындай қатты. Асты мындай. Аузы. Иә, жоғалысты. Тараз қаласы Меркеде өсіреді, қолдап өсіріп жатыр. Африкадан алып келінген сом. Африкан балығын дейміз, сом. Килосы 3000-нан. Доставкасын жасайды екен, заказ берсеңіздер қалаға. Аузын ашып көрсетемін. тазаладық. Сонда әлі қимылдап жатыр. Іздеп жүрме дейді ғой. Әлі қимылдайды. Өлу қиын екен бұны. Сырты тайғақ. Әлі тірі жыбырлап жатыр.